Кентау қалалық мәдениет үйінде еліміздің басты мерекесі тәуелсіздік күніне арналған жиын болып өтті. 30 жылдың ішінде атқарған берекелі істің барлығы ел егемендігімен, халықтың ауыз біршілігімен тығыз байланысты. Жиын барысында желтоқсан құрбандарын бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Желтоқсан оқиғасы біздің елімізді дүниежүзіне мойындатқан күн. 1986 жылдың ызғарлы желі мен қыршыннан қиылған боздақтардың еңбегі еш санадан өшпейді, дейді қатысушылар. Шара барысында көрсетілген бейнероликтен жүректері сыздап, еріксіз көздеріне жас алмаған жан болмады. Аталған жиында желтоқсан ардагерлер ыстық ықыласын білдіріп, тәуелсіз азат күніміз жайлы сыр шертіп, бейбіт күннің қадірі өте жоғары, дейді. Мерекелік шараға қала әкімінің орынбасары Ақнұр Байболова қатысып, ұлық мерекемен құттықтап, бейбіт күннің қадір қасиетіне тоқталды. Мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдық мерекесі құтты болсын. Жаңа жүргізушілеріміз айтып кетті, біздің қаламызда осы 90 оқиғасына қатысқан батыр қыздарымыз бен ер азаматтарымыз бар. Сол кісілер біздің Кентау қаласында өмір сүріп жатыр. Олар біздің мақтаныштарымыз. Өздеріңіз білесіздер, қаланың көшесінде, ынтымақ алаңында, кіреберісінде бұл біздің 90 оқиғасына қатысқан ағаларымыз бен әпкелеріміздің суреттері ілініп, олар жастарға үлгі болатындай қазіргі таңда барлық оқу орындарында, тағы да қоғамдық шараларда өздерінің белсенділігімен әлі күнге дейін өздері керемет жұмыс жасап келе жатыр. Барлық үшін сіздерге алғысымды білдіремін. Тәуелсіздігімізді қорғап, оның тұғырлы болуына, оның мызғымастай берік болуына үлесімізді қоса беретінімізге сенімдемін. Әрқашан аспанымыз ашық болсын, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Біз өзіміздің алға қойған мақсатымыз алдыңғы қатарлы дамыған елдердің біріне айналамыз деп отырмыз. Сол мақсатқа барлығымыз бірге жете берейік. Мереке құтты болсын. Салтанатты шарада Нұр Отан партиясының демеушілігімен желтоқсан куәгерлеріне төсбелгілерімен, бағалы сыйлықтармен құрмет көрсетілді. Сонымен қатар еселі еңбегімен қаламыздың дамуына қомақты үлес қосқан азаматтар марапатталды. Алған марапаттарыңыз құтты болсын. Келесі кезекте Әлімбетова Назгүл Әбілхановна марапатталады. Нөмір 15-ші Төрткүлтөбе жалпы орта мектебі. Келесі кезекте Ковылина Ирина Викторовна марапатталады. Балалар саз мектебі. Алған марапаттарыңыз құтты болсын. Орталық кітапхананың белсенді оқырмандары тәуелсіздік жайлы өлең оқып, көрермендердің патриоттық сезімдерін оятты. Шараның қорытындысы ретінде кітапханашылар «Мен қазақпын» әнін орындап, жұртшылыққа ерекше көңіл күй сыйлады. Мен қазақпын, мен қазақпын, мен қазақпын.